Штативке жуан мысымды бектеміз де, оған балауызбен бірнеше шегені ұстатамыз. Сымның екінші ұшын шырақтың жалыны мен қыздырған кезде балауыз еритте шегелер біртіндеп ажырайды. Алдымен шырақтың жалынына жақын тұрған шеге ажырайды, содан кейін қалғандары біртіндеп ажырап түседі. Суы бар шыны түтікке мұз кесегін саламыз да, шыны түтіктің жоғарғы бөлігін спирт шамының жалынымен қыздырамыз. Судың беті біраз уақыттан кейін қайнайды, ал ыдыстың түбіндегі мұз тіпті ерімейді. Демек, балқытылған металдардан басқа, сұйықтықтың жылу өткізгіштігі үлкен емес екен. Сұйықтықтардың жылу өткізгіштігі қатты денелер мен газдардың жылу өткізгіштіктерінің арасындағы аралық жағдайда болады екен. Газдардың жылу өткізгіштігін бағалау үшін саусаққа құрғақ шыны түтікті кигіземіз де, түбін жоғары қаратып, спирт шамының жалынымен қыздырамыз. Саусақ сол кезде тіптен жылуды сезбейді. Ұзындығы мен қалыңдығы бірдей екі сымды штативке бекітеміз. Мыс және болат. Балауыздың кесегімен оларға кіші шегелерді жапсырамыз. Өткізгіштердің ұштарын шырақтың жалына бірдей тиетіндей етіп бекітеміз де қыздырамыз. Мыс өткізгіштегі шегелер алдымен түсе бастайды. Демек, болатқа қарағанда жылу мыс өткізгіш бойынша тезірек тарайды екен. Осы және басқа тәжірибелер әр түрлі заттардың жылу өткізгіштігі әр түрлі болатындығын көрсетеді.